Ассалаумағалейкум, құрметті Асыларна телеарнасының көрермендері. Бүгінгі біздің бағдарламамыздың қонағы танымал композитор, әнші, Қазақстан Республикасының халық әртісі, Қазақстан Республикасының мемлекет сыйлығының лауреаты, білекті ұстаз Алтынбек Қоразбаев ағамыз. Ассалаумағалейкум. Қош келіпсіз. Қалыңыз қалай? Енді бағдарламамыздың аты балалық шаққа саяхат. Саяхат жасауға дайынсыз ба? Енді 60-70 жыл кейінгіге кетейік. Иә. Соны есіңізге түсіріп, осы көрермен қауымға, әсіресе мына өсіп келе жатқан жеткіншектерімізге, ұлғыздарымызға осындай керемет ағамыздың балалық шағы қандай болды екен? Қай ауылда дүниеге келді екен? Соны білгісі келетін көп азаматтарымыз бар. Содан бастасақ. Бая Бердібек Соққұқаев деген ағаларың болған. Соның біз де бала болғанбыз деген бір өзінің ең бір атақты кітабы осыдан бір 50 жыл бұрын шыққан еді. Сол кезде оқығанбыз, сонда мәз мейрам болатынбыз. Оқсас біздің ауылға. Оның енді кейін ара менің атым Қожа деген киносы түсірілді. Ол да тура ауылдың жаңағы өмірін, ауылдың балаларының, қара сирақ, қара ұрғой балалардың жаңағы тірлігі көрсетілген. Сол сияқты бізден соғыстан кейін тудық қой. Соғыстан кейін мен 48-ші жылы туғам. Соғыс біткеннен кейін 3 жылдан кейін. Әкеміз әйтеуір аман есен соғыстан оралып, сол елге келіп, үш жігерімен біздің өз Қызылсай деген ауыл, өзі кішкентай 70 үйлі Қызылсай болса да, осы енді мен андасын мақтанып қоямын, енді жасымызға келіп қалды ғой. Бүткіл осы Қазақстан танитын сияқты. Қызылсай десе, ойпырай, Қызылсай Аспара деп қояды біздің өзенді. Аспара өзендегі мынау Қоразбаевтың өзені екен ғой деп жаңағы әзілдеп. Сойытқандай сол соғыстан кейін дүниеге келдік. Енді соғыс өртін көрген жоқпыз. Бірақ соғыстың лебі, қиындығы, соғыстың қасіреті бізге жетті әжептәуір. Жоқшылық заман болды бас жағында. Тіпті мектепке енді бірінші сыныпты мен 6 жасарымда бардым. Шынын айту керек енді қазақтың енді мынау сүндетке отырғызу деген болады ғой. Иә. Сол мен екі үйдің баласы, тең баласы болып қалдымдағы әкем мен екі әкем, екі шешем болды. Ағайындылар ғой барлығы, бір-бірден баяғы асырап, біреуі соғыс кеткен, біреуі кішкене баласы жоқ болған, сөйтіп бере салады ғой бір-бірін. Иә. Сол айтқандай көзімізді ашып салымен жаңағы қараша үй екі бөлмелі кішкентай ғана. Енді жоқшылық заман соғыстан кейін әкеміз әйтеуір малға кетеді, колхозым анауысы бар, мынауысы бар, шөбі бар. Шешеміз таңертең алтыдан тұрады, есімен кетпейді. Сол 4-5 жасымда есімде біздің ауылда Қызылша деген бар. Қызылша деген о ауылдан бір аз дегенде 8-10 шақырым жерде арабын апарады. Сол өтірнектеп таңғы сағат 7-ден сол кеш сағат 10-ға шейін Қызылшаны жекелейді, немесе түптейді, немесе су қарады. Кешқонда келеді, үйде нан жоқ. Келеді тағы бірден жаңа нанды жаңағы үйлер жіберіп, нан көмет бізге. Ара-арасына жа біздің киімімізді тігіп жіберуі мүмкін, ол кезде дүкен жоқ, баяғыдай қазіргі заман жоқ, ақша жоқ тіптен. Сөйтіп сондай заманда біз дүниеге келгенбіз. Сол енді көзді ашып бірінші екінші сыныпқа келген кезде қозы бағатын болдық. Қозыны көгіндік қояды. Қозыны көгін дейді, қанша қозы дейсің, азырды 5 қозы бір үйде. Естің алдында көрші жаңағы соғыстан келген бір 13 бала туғанбыз. Әкелеріміз енді әбден енді Алла тағаланың өзі бір ыңғайға келтіріп қояды. Бір ауылда 13 ер бала, бір ақ қыз бала туды. Соғыстан кейін көрдіңіз ба? Еркектердің бәрі соғыс қаза тапқан ғой. 13 ер бала, бір қыз бала, 47, 46, 47, 48. Мен 48 ең ішіндегі кенжесімен болдым сонда. Сонда сол жаңағы айтып отырмын, сол қозы көгіндіп қояды түнде емгеннен кейін. Бүгін таңертең ерте жаңағы 6-7-те шешеміз кеткеннен кейін қойды бақпаша айдап кетеді, қозы қалды ғой көгінді. Сол қозыны біз сағат жаңа осы мынау ақтаулық бір ақын бар, Рахат деген азамат, өзі керемет ақын. Алла қаласа соның бір өлеңін бір ән жазып жатырмын мен. Ауылым Қызылсайдың бөктерінде деген. Ауылым Қызылсайдың бөктерінде сәске түс күн райы өпкенінде еріншек еркей бала қой өргізіп, қозы өргізіп басатын қара кемпір жетпегірге дейді. Анау үлкен апалар әй жетпегір әлі ұйықтап жатсың ба дейді. Сағат 11-12 болып кеткен кез ғой сол. Сол қозыны сол аяғымызға аяғымыз кигізбейтін. Онда туфли деген жоқ, кендір туфли болатын, жылына бір рет алып береді. Оны рұқсат шешемді, яғни бірінші майда бие киесің.
Анау октябрьдің мейрамында киесің. Жалаң аяқ жүреміз ала жаздай. Шөңгө деген болады біздің ауылда. Кәдімгі төрт дөңгелегінің барлығы тікен. Сол шөңгені шөңгелетіп аяғымыз күсіс болып кеткен. Сол кешке дейін қоз болғанбыз. Бір нанды дорбаға сап береді үйде әкеміз бе, шешеміз бе. Сонан суға матырып жеп-жеп-жеп қозылап, ана қой келмей тұрып, қозынай деп келеміз. Аласап тағы көгінде. Үйткені қой томпайып жаңағы жеріне толып келеді ғой. Ол қойды сауаттағы тағы да жаңағы сүт бізге қорек. Сүттен жаңағы қойдың айранынан жуа, тау жуа. Бүгін нанды турап тұрып, қасып ұрып алсаң, тамтеп жүре бересің кешке дейін. Міне біздің заман осылай болған. Мектебіміз төрт ақ сыныптық мектеп болды. Мына жағында бірінші сынып, мына жағында үшінші сынып. Екі ақ мұғалім. Екі сыныпты бірден өткізетін. Алдыменен үшінші сыныпқа түсіндіреді сабақты. Нақшыбаев Еген деген ағам болған. Бір класта, бір сынып ішінде. Бір бөлменің ішінде. Өз қоржынтам дейді, екі ақ бөлмен болды біздің мектеп. Екінші жағына жаңағы бірінші сыныптағыларды ұнардан асықпай, анысын жазып, бысын жазып үйрететін. Ал келесі қоржынтамның арғы бетінде төртінші сынып пен екінші сынып оқиды. Оған да бір ақ мұғалім. Оны Бедел деген ағам болды, 80 Бедел деген. Ол кісі тарихшы, көпті көрген көне көз кісі болатын. Енді бәрі кетті ғой. Осындай заман болды. Енді балбалалық күндердің бас жағы осылай болды. Аяқ жағы әлі көп. Сіздердің жаңағы әңгімеңізді естіп отырсақ, сол өзімнің әкемнің енді қатарлас құрдасыздар ғой. Иә. Ол кісілердің сол әңгімесі тура осындай еді. Бір бөлменің ішінде 2 класс, 3 класс оқиды. Мысалы, соны сөйтіп оқыбақ. Сіздер сияқты керемет ғұлама азаматтар өмірде бар. Қазір мысалы бір балаға 5 мұғалім, 10 мұғалім бар да. Енді сол кезде балалық кезіңізде өздеріңіздің ойындарыңыз есіңізде ме? Әрине есімде. Мен көзбен көргенде қазір мен айтып бере аламын оны. Біздің кезімізде мысалы асық деген ойын болды. Иә. Асықты қазір қайтадан шығарып отыр ғой, жаңғыртып, бұл біздің ұлттық біздің ойынымыз деп жатады асықты. Ал енді асық ойнастырғанды мұғалім көрсе, желкең түзетін. Асық ойнап жүріп көшеде әні Нақшыбаев келатыр дейді деген ағамыз. Бірден асық жинап жаңағы әйнектің алдына барып өтірік кітап оқи қалатынмын, есімде кетпейді. Екі үш бала отырып, кітап оқығансып отырып қалатынбыз. Мұғалімі сондай, мен емес мұғалімі менің әке шешемді қорқатын. Қойбай мұғалім келатыр дейтін. Білдің ба? Асық, дөңгелек деген болды. Иә. Мына көктем көздерінде талды кесіп аламыз дағы, жаңағы оның ұрғышы бар, қаққышы, оның кейіншілік дейді, екі жағын ұштап, шілікті қағып ойнаймыз. Ол қазіргінің қандай ойын, оның биатлон ба, соған ұқсайтын ойын енді. Сол оны шырылдап ойнаймыз. Одан кейін доп. Қашпа доп, қума доп, орта доп. Допты қолдан жасап аласыз. Әрине қолдан жасаған, енді қолдан жасаған жоқпыз енді резинка. Но доптор болатын сол кезде, бірақ қолдан жасаған доптор да болды. Сол доп ойнайтынбыз. Оның кейін ауылымыздың ар жағында сай бар кәдімгі анау. Абай атамыздың жаңағы есіктің алды жаңағы тасыған өзен күркіреп деген сияқты ауылымыздың сай. Сол сайға біздер үлкенірек ересек балалар, олар үш шақырым жерге ар жағында Гранитогорскі дейді, ол жерде ата аты оның Қоңырбай ата жайлауы болатын. Соны орыстар басып алып келіп кезінде. Сол 28-29 жылдары сол жерге өзінің жаңағы күркелерін тігіп, үйлерін тігіп, кейін-кейін ол кішігірім қала болып кетті. А бізде жаңағы қаймана қазақ соғыстардан қорқып 3 шақырым төмен Қызылсайға көшіп кеттік. Сол Қызылсайға барып оқитын, жаңағы 4-ші сынып біткендер 10-ші сыныпқа шейін сол жаяу баратын. Бұл мәселе жоқ. Орыс халқы болды ғой. Орыстар болды ма сонда? Орыстар көп. Ол жерде 99% орыс болатын жаңағы Гранитогорскіде. Енді қазір керісінше болып отыр ғой, қазір 90% қазақ, 10% орыстар қалды, оның өзінде кәрі құртан келді. Сіздің ауылыңызда балалық шағыңыз кезінде имандылық қалай болды? Намаз оқыған кісілер болды? Енді тәубе, менің әкем де шешем де намаз оқыған кісілер. Әкем жарықтық сол намаз оқып отыратын кішкентай кезінде. Дәретін алып, намазын оқып, ауыздарын бекітіп сөйтіп отыратын. Ол кезде жаңағы тар жоқшылыққа келетін болдық. Тар деген жарықтық енді біздің ауылда егілді, тары кетті. Бірақ көбінесе тарына торғай жеп кетеді екен, қара торғай. Соны масақ деп жинап, үкіметтің жаңағы жоспарын береді дағы, шешелерден масақ жинайды. Бәрі жинап кеткеннен кейін жырға-жырғада қалған жаңа масақтарды жинап, мешекке салып, үйге алып келіп, соны жаңағы ұрғылап, түйгілеп, жаңағы есімде жаңағы тарылып келетін. Сол тарыны жаңағы ауыз ашырға дайындайды. Сәрес шетін кезде, енді кеше жақын дайындап жатқанын көреміз, жаңағы бөктіріп, жент жасап, бер десең бермейді жаңағы. Өйткені қант жоқ, тары аз. Жегім келсе жаңағы сәресі кезі доян дейді. Апа оятшы, ата оятшы, менен біреу жанашып оятады. Ұйқыны қимай тұрып, адам бір екі қасық ауызға салып жейтінбіз түннің ортасында. Көрдің имандылық осылай болатын.
Ол кезде мына ораза кездерінде мына біз қырғыздармен шекаралас болдық. Иә, иә, білеміз. Сол қырғыздың ақындары келіп, қазақтың ақындары түнделетіп келіп, жарапазан айтатын. Кәдімгі омбыра мен қырғыздың ақындары аттың үстіне тұрып, қоңыз бөле, мен егіліп езіліп тұрып тыңдайтынмын. Өйткені далада ұйықтаймыз. Жазы күні осындай кездер кезеңдерде сонда. Бір есімде ауыз осы ораза айт болдықтағы қырғыздың ақындары түнде келіп, аттарың біліп алған тағы, ей бәленбай, осындай қорғызбай, сенің осындай балаң бар, сары балаң бар деген бірдемелер айтып, соған мәз мәйрам болып жатып тыңдайтынбыз. Енді соны барын беретін ақша жоқ ол кезде. Менің ойымша сол орамал ма жаңағы немесе ұн ба бидай ма бірдеңе беріп жатады, не беріп жатқанын білемін, тиын тебен беруі мүмкін майда шұйда. Енді қазірде өткенде біз егошіде жарапазын айтып келдік. Өзіміз енді үлкен коттеджде тұрамын, екінші этажда айқайлап бір бөлең ұт, ей не болып қалды, сөйтсем анау үйдегі бәйбішем күледі, жарапазын айтып келді, кешеде келген бабалар да ей қой бар бірдеңе бер, далаға шығып өздері таратып бірдеңе бердім, сонымен мәз болып кетті барлығы. Енді жаңа әке шешеміз ауыз ашарда тұрсаң дәм татасың деп отқанын мен ойлаймын, ол әрине мүмкін сәл жоқтау шығар, бірақ сол бала бір тәрбие бар да бұл жерде. Тәрбие бар, тәрбие бар. Бала тұрсын, соны білсін, соған үйренсін деген жаңағыдай ас арқылы тәрбиелеп жатыр мысалы. Енді ал енді сіздің осы қазақ өнеріндегі керемет бір емес бірегей бірталай үлкен ұстаздарды қазір енді олар бала емес, олардың өздерінің шәкірттері бар. Керемет азаматтар тәрбиеледіңіз. Ал өзіңіздің балалық шағыңызда әнді қай кезде бастадыңыз? Ән айту? Мен өзім енді бұл енді Алла Тағаланың Бекболат ініміз былай айтады. Бұл әкенің күші ананың сүті дейді. Рас нәрсе. Менің нағашыларымнан келген нәрсе. Мен енді көзімді ашқаннан не боласың, мен әртіс боламын деп айтатынмын. Менің әкем марқұм айтатын, ой сен райисполком боласың, райисполком екен демейді ол кісі, жаңағы райисполком боласың. Жоқ, мен әртіс боламын. Жоқ, әртіс болмайсың, райисполком қазына ғана қойса енді жаңағы. Сонда мен көзімді ашқанда мен бүткіл денем мүлкімде болды. Енді мынау аға, табиғатты сүймейтін адам жоқ қой. Мынау жаңағы Мойынқұмның шөлінде өскен балалық шақпенен Аралда өскен балалық шақ, немесе сіздің ауылыңыз менің ауылымда өскен балалық шақтың айырмашылығы жоқ. Бәріміз сол табиғат жақсы көріп өсеміз. Ауылға барған кезде сүйікті жерлеріміз бар. Сіздің де сол балалық шақтан бері жақсы көретін бір табиғаттың бір аясында бір бұрыштарыңыз бар шығар. Өзеннің жағасы ма, таудың етегі ме, сондай жерлеріңіз бар ма ауылда? Сүреттеп айтып берсеңіз. Е, оны енді айтуға болады. Бұл енді біз ауылда өскенбіз ғой. Мен енді сіздер көтеріп маған үшін деп айтайын. Айына бір рет менің Қызылсай ауылын түсіме кіреді. Шын айтайын. Бұл мен бүгін фантазиялық бірдеңе барып отырған жоқпын. Енді кейін кездерде шын айту керек, үш ай, төрт айда бір рет келуі мүмкін. Бірақ міндетті түрде мен ауылды түсімде көремін. Ауылды. Ал енді мына бүткіл жайлау, қазақ қырғыздың жайлауы менің жайлауым, мақтанбаймын. Осы жақында ғана мінекей келгеніме 6-7 күн болды. Қырғыздың жеті өгіздің ар жағында көк жайық деген жайлау бар. Анау телефонға қарасаңыздар, көк жайықтың үстінде отырып жаңа немерелеріммен, балаларыммен, бала шағыммен, бәйбішеммен бәріміз сол жерде суретке түскендердің барлығы да бар. Енді жайлау менің өмірім. Мінекей осы мынау шілде айын, маусым айын күтемін мен жылда. Маусым айы болды дегенше мен елегіземде тұрамын. Міне енді мына Астанада Алла қаласа мынау Экспо-17-ге байланысты мен үлкен авторлық концертім болып жатыр. Ол концертке үлкен-үлкен әртістер, мінекей халық әртістері Мақпалдан бастап, Бағдат Сәмединова, Меломен тобы, Музар тобы деген сияқты басқа да көптеген әншілер қатысып, келе саламда қайтадан жайлауға өтемін. Бұл жолы достарымды ертіп барамын. Соның Атыраудан бір інім бар, Амантай деген. Астанадан Мелдебек деген досым бар. Сонау Қызылордадан Баянбай деген ағам бар. Бүгін мынау ненің Шымкенттен институттың ректоры. Бүгін тағы да сол сияқты 5-6 жолдасты ертіп жаңағы көк жайыққа барып тағы да бір 10 күн жатпақшымыз. Ал енді Аспара жайлауы, Сусамыр жайлауына 20 рет бір арасына жыл жібермей бардым Сусамыр жайлауына. Өкінішке орай 92 жылы анау екі елдің жаңағы келісім шарты бітіп қалды дағы Сусамырға бара алмай қалдық. Yeah. Дегенмен барса өрде қырғыз ағайындардың бәрі мені таниды. Одан бері келгеннен кейін сонау Долан дейді. Мына Қырғызстанның ең биік шыңы, сол Доланның ар жағында Қоянды деген жайлауға 2-3 рет бардым. Мына өзіміздің асы жайлау, ол жерде Еркін деген інім бар. Нөгейдің ар жағындағы Шәлкөде бір 15 рет барған шығармын. Ол жерде өзімнің достарым бар. Сол жігіттер барса құшағын қарсы алады, менен зиян көрмейді, мен әнімді айтып беремін.
әңгімемді айтып беремін. Мұны шәкірт өсіресіз. Бәйбішеңіздің қасында отырып, шай ішіп әңгімеге уақыт табасыз. Ән жазасыз. Жайлауға барып, дәрісін аралайсыз. Қай кезде уақыт табасыз деп таң қалып отырмын да мен. Енді мына сіздің керемет бір біздің балалық шағымыздан жақсы көретін бір әзіл әндеріңіз бар ғой, бала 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 деген әнші. Сол сода жаңа ісің шала деген жақсы сөздер бар. Сіздің балалық шағыңызда сондай бір тентектік кездер болды ма? Болды ғой, болмағанда. Талай тентектікті ұйықтап қалғандай кезеңдер болды, әкемізден таяқты жеген кезеңдер болды. Мынау мен жасырмаймын, осы үйленгенше 24 жасында үйленіп, соған шейін шалалық көп болды. Қазір ойласам өзіме ұяламын. Ана балаларыма, немерелеріме соны айтқым келмейді. Анау Құдайберген мен Тұңғышбайдың бір монологы бар еді анау. Әңнеулік деген бар ғой. Әке дейді, ана Құдайберген марқұм айтады. Сізде кішкентай кезіңізде әбден екіні көп алыпсыз ғой, қаяқтан екі алдым мен дейді ғой. Оны шатырдан сіздің ескі күнделігіңізді тауып алды, бәрекі ғой дейді ғой. Сіз айтпақшы, енді балаларға ақыл айтып отырамыз енді. Yes. Сол шығарманы мен әкем жазған кезінде, сол нелер, Тұңғышбайлардың. Ал енді мынау халық сізді тек қана әнші, композитор деп білмейді, үлкен тұлға деп біледі сыртыңыздан. Мынау кішкентай жаңағы қазір өсіп келе жатқан жеткіншектеріміз, балаларымыз сіздің әндеріңізді біз естіртеміз оларға. Біз сізге әкеміз естірткен. Мен ойлаймын, әлі бірталай Құдай қаласа 100-ге дейін келіп дүниеде талай әндер жазасыз. Расында да енді көрінген таудың алыстығы жоқ дейді. Қалай болғанмен де жасымыз ұлғайған сайын балалық шағымыз өзімізге жақын болады екен. Көп еске түсеміз, ауылыңа барғың келіп тұрады жаңағы. Қай кезде болсақ та. Енді 30 жаста, 35-40-тың арасында жұмыс істеймін деп жаңа қалаға барып, жаңа уақыт таппай кететін кездеріміз болады. Бірақ сіз ондай емес екенсіз. Қай кезде болса да ауылға барып, жайлауды аралап, мынау уақыт тауып, алтын уақытыңызды бөліп, біздің студиямызға келгеніңізге мыңда бір рахмет. Қазақтың тарихында, әсіресе мына өнер тарихында алтын әріппен жазылған ағаларымыздың бірісіз. Ұзақ өмір сүріңіз, жүзге келіңіз. Шаршамай, шалдықпай, жайлауды аралап, жеңгеміз апамыздың қасында болып, немене шөберенің қызығын көріп, осы домбыраңыздан керемет жаңағы үнесіліп ән жазыла берсін. Құрметті телекөрермен, бүгін бізде қонақта болып балалық шаққа саяхат жасаған Қазақстан Республикасының халық әртісі, Қазақстан Республикасының мемлекет сыйлығының лауреаты Алтынбек Қоразбаев ағамыз. Ал енді біздің балалық шаққа саяхат бағдарламасына арналған уақытымыз осымен тәмам. Аман-есен кездескенше, ағайын. Thank you.